Сәлеметсіздер ме, құрметті білім алушылар? Қазақ тілі мен әдебиеті 5-ші сынып. Менің тәуелсіз Қазақстаным бөлімі бойынша бүгінгі өтетін тақырыбымыз Алтын қалам әдеби сыйлығының жеңімпазы. Сабақтың мақсаты қосымша ақпарат көздерінен тақырыпқа байланысты мәліметтерді ала білу. Мәліметтерді жинақтай отырып, тақырып бойынша постер жасау. Мәтінді мұқият оқимыз. Сарин Қалқаман Айымғазыұлы 1978 жылдың 2 қаңтарында қазіргі Шығыс Қазақстан облысы Абай ауданы Арқат ауылында дүниеге келген. 1994 жылы орта мектепті, 1998 жылы Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университетінің тарих факультетін бітірген. Еңбек жолын мұғалім болудан бастаған. 1998 жылдан 2008 жылға дейін Қазақ ұлттық музыка академиясында оқытушы болып қызмет атқарған. Қалқаман Сарин халықаралық, республикалық жыр мүшәйралардың жүлдегері, халықаралық шабыт фестивалінің лауреаты, Алтын қалам әдеби сыйлығының жеңімпазы, Дарын мемлекеттік жастар сыйлығының лауреаты. Ол Қазақстан Республикасы Жазушылар одағының мүшесі. Арманымның бейнесі атты жыр жинағының авторы. Жібек сезім, жүрек сезім деп аталатын үнтаспасын шығарған. Ел ішіне кеңінен танымал Қызыма, Күзгі бақ, Жібек сезім және тағы басқа әндердің мәтінін жазған ақын. Оқушылар, келесі орындайтынымыз 38 бетте 5-ші тапсырма айтылым. Берілген мәтінге сүйеніп, ақпараттың дұрыстығын тексер және түсіндір. 1. Сарин Қалқаман Айымғазыұлы 1979 жылдың 2 қаңтарында қазіргі Шығыс Қазақстан облысы Абай ауданы Арқат ауылында дүниеге келген. 2. 1994 жылы орта мектепті, 1998 жылы Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университетінің тарих факультетін бітірген. Еңбек жолын инженер болудан бастаған. Халықаралық, республикалық жыр мүшәйралардың жүлдегері, облыстық шабыт фестивалінің лауреаты, ел ішіне кеңінен танылған Қызыма, Күзгі бақ, Жібек сезім және тағы басқа әндердің мәтінін жазған. Міне оқушылар, ақпараттардың дұрыс еместігін белгілеңіздер. Келесі өз жауаптарыңызды тексеріңіздер. Жазылым тапсырмасы 38 бет 6 тапсырма. Қалқаман Сарин туралы қосымша мәлімет жина. Ол кім, ол қандай ақын деген сұрақтарға жауап беріп, диаграмманы толтыр. Ақынның жеке ақпараттық сайтын пайдалан. Сілтеме бойынша өтіп, ақпараттар алуларыңызға болады. Талаптар 4-5 сөйлемнен құралу керек. Сын есімді сөздерді жиі пайдалан. Міндетті түрде жаңа сөздерді қолдан. Диаграмма берілген. Міне осы талаптарды орындай отырып, диаграмманы толтырыңыз. Жазып болсақ, балалар, өз жауаптарыңызды салыстырыңыздар. Келесі 39 бет 7-ші тапсырма. Берілген суреттерді пайдаланып, диалог құрыңдар. Міне осы суреттерді қатыстырып, диалог құраңыздар. Келесі жазылым тапсырмасы 39 бет 8-ші тапсырма. Сөздерді мағынасына қарай сәйкестендіріп, сөйлем құра. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.